Еркін Түгелбайұлы, енді 300-ден астам көлікті жаңағы тұраққа қойдық деп айтып отырсыз, иә? Олардың ендігі тағдыры не болады сонда? Бұл енді бұл жағына жаңа өзіміз біз тарапынан жаңағы автокөлікті анықтап, жаңағы кедендік органдарға берді. Бұл енді солардың құзыретіне кіреді. Иә, біздің жұмысымыз осымен шектеледі дейсіз ғой. Әрі қарай жаңағы қандай баппен бұл енді кедендік органдар әрі қарай шара қабылдайды. Қолданады, оның сәйкескендерін қанша айыппұл төлеуін оның бәрі солардың құзыретіне кіреді. Ал енді өзге көліктер, мәселен, жол инспекторларына көзіне түспеген көліктер, енді олардың бұдан әрі жүруіне тыйым салынады ғой, егер жүрген жағдайда міндетті түрде жаңағыдай тұраққа жеткізілетін болып тұр ғой. Бұл енді қазір көптеген кедендік органды бірінші айттым ғой, жаңағы арнайы жоспар қол қойылды деп. Бұл енді көптеген жаңағы кедендік қазір бейне камералар бар, сол бойынша әр енді қызметке бөлініп, ол енді қандай мекенжайда тұрады, соның бәрі анықталып, енді шара қолданады деп ойлаймын. Бір сөзбен айтқанда, енді осы хабарымызды көріп отырған көрермендер болса, жаңағы арзан көліктен үміттері болса, айтуға негіз бар ғой, яғни жаңағыдай жолмен мына сенімхат арқылы Қырғызстаннан келген көліктерді алмаңыздар деп мәселе. Иә, сіздің жаңа бағдарламаңызды пайдаланып отырып, оны шақырамын. Енді қазіргі азаматтардың бәрі бұрынғыдай емес, қазір бәрі оқылған, жаңағы бәрінің білімі бар. Енді қазіргі заманда арзан ештеме жоқ. Енді соның бәрін сәйкестендіру үшін заңға сүйене отырып, бәрін шешім қабылдау керек деп ойлаймын. Түсінікті. Енді Еркін Түгелбайұлы, жалпы өзі біздің азаматтар қызық. Мәселен, бір тыйым салынса, соны айналып өтуге, соның қандай да бір жолын, амалдарын табуға тырысып жатады. Мәселен, Қырғызстаннан тыс бізде қазір Моңғолиядан көлік тасу ісі бір белең алып барады. Осыған қатысты не айтар едіңіз? Бұл заңды ма, әлде заңсыз ба? Біз енді қазір іс-шарада біз тек қана қырғыз мемлекетте отырған жоқпыз, шетел мемлекеттерде. Иә, шетел мемлекеттерде. Бұл енді заңға қайшы, енді осы мезгілге дейін Моңғолия жағынан ешқандай заң бұзушылық анықталған жоқ бұл тарапынан. Бұл енді заңға қайшы, әр Моңғолиядан келген біздің азаматтар жаңағы осы жерге тіркелген, енді заң бойынша бір автокөлікті әкелуге құқылы. Сол себепті әр азамат жағдай келген сайын алып келіп жаңағы тіркеуге қойып арнайы өзіне пайдаланады деп айтамын. Яғни Моңғолиядан келген көліктерге байланысты ешқандай шара қолданбайды деген сөз ғой, бұл? Иә, если жаңағы құжаттардың бәрі сәйкес болса, ешқандай заң. Енді заң бұзушылық жағынан, если жол ережесін бәрін сақтап, құжаттары түгел болса, оған қандай шара қолдану мүмкін? Түсінікті. Енді хабарымыздың осы екінші тақырыбына ойыссақ, жаңа айтып өттім, осыдан қателеспесем қараша айының басында әмбебап полиция жобасы күшіне енгізілді. Енді алғашқы нәтижелері қандай, соны айтып бере аласыз ба? Рахмет. Енді мысалы бір деген енді нәтиже деп әлі ертерек дегенмен мысалы нәтижесін бір жылдың ішінде салыстыра білуге болады. Енді қазіргі таңның өзінде біздің жасақтардың көбею саны, ол енді алдында да айтып кеттік, дер кезінде жаңағы түскен мәліметке дер кезінде барып орнында шара қолдану, ізін суытпай деп айттық қой. Енді қазіргі таңда жол қауіпсіздігін қамтамасыз ету бойынша екі айдың қорытындысы шығарсақ, бұрынғы жылмен осы мезгілді санасақ, жол апатынан жол оқиғасы қаза болған адамдардың саны 13,5% азайды. Мысалы былтыр осы екі айдың ішінде 282 қаза болған адамдар жол апатынан орын алса, қазір 244. Бұл жағынан енді күнделікті жиында қызметкерлерге, бұл жағынан командирлерге енді көптеген жаңағы жол қадағалау күшейтілді деп айтамын. Сол себептен нақты нәтижелерге енді бірінші қызғалдықтар түсіп жатырған сияқты. Енді біздің енді бірінші мәселе жол қауіпсіздігін қамтамасыз ету. Сол себебінен енді қызметкерлер енді жұмыс барында осының бәрін анықтап көрсетіп жатыр. Көрсеткіштер енді бірінші жол апатының қаза тапқан азаматтардың азаюы бірінші. Түсінікті. Енді мынадай мәселе, қазір осы азаматтарымыздың жол инспекторларына деген шағымы көбейіп отыр. Мәселен, сұрасаңыз, өзі жаңағы кей заңдарды білмеуі мүмкін,
Belki bu kişiyi patrolik polisiye şehir de payıtıp jatat dendi. Olsun janağı ambiva polisiye jobasının yengizliğinden baylanstıruğa bolam olsun da şağımdardın kubiyip etken. Жоғында әр қызметкер енді жаңадан құрылып отыр. Мысалы, басында да арнайы дәріс курстары өткізілді. Дайындық болды дейсіз. Дайындық болды, иә. Қызметке барар алдында әр қайсысы жаңа жол ережесін практикалық түрінде тапсырды. Жол полиция қызметкерлері арнайы жаңа қалай қоғамдық тәртіпті сақтау жүйесінде жаңа курстарын алды. Енді қазіргі таңда онда орын алған жаңа мәліметтер бойынша арнайы шаралар қабылданып, қызметтік тексеріп орын алған кезде оны тәртіптік жазаға тартып отырмыз. Жұмыс жүргізілуде бұл сапада. Осы өткен жолдары көлік инспекторы жаңағы авто көлік иесін қандай жағдайда тоқтату мүмкін деген нақты мысалдары келтірілген болатын. 8 қателеспесем. Соны тарқатып айтып бере аласыз ба? Енді біріншіден жаңағы көптеген сұрақ туындап отыр ғой. Мысалы айтатындар жол полиция қызметкерлері құқылы ма тоқтатуға себепсіз деп. Енді бұны тоқтатып кетін болсақ, алдын ала қазіргі уақытта қолданыста заңнамада жаңағы жүргізушілерді тоқтатудың нақты себептері регламенттелген мына қазіргі заңнаманың өзінде. Бұл енді жүргізушілердің наразылығы, если заңнамамен қарасақ негіз жоқ шектеуде. Мысалы, қазіргі алайда мәселе жол жүріс қауіпсіздігі туралы заң қабылдануда. Бұл депутаттармен қазіргі көптеген талқыланып жатыр. Мысалы, заңды қабылдау кезінде белсенді жаңағы талқылауда себепсіз тоқтату мәселелері. Бұл енді қазір әлде де шешім қабылданған жоқ, шешім заңға кірген жоқ. Енді шешім қабылданғаннан кейін нақты айта аламыз мына себепсіз тоқтатуға шек қойылған деп осы заңға. Қазіргі таңда енді қызметкерлер ішкі істер қызметкерлерінің заңына сәйкес 23 бабының бірінші тармағына ішкі істер барлық азаматтары және жеке тұлғалар міндетті түрде қызметкердің жаңағы талаптарын мүлдік жаңағы азаматтар орындау керек. Орындау керек. Мысалы жаңағы мас күйінде айдап келатқанда бір жаңағы оны анықтау үшін және де жаңағы не себепті дедіңіз ғой, мәшине алдын ала жаңағы қылмыс жасаған болса орталықтан береді мына автокөлік ұқсас нөмірі, мысалы жаңағы түсі, түрі, сондай кезде ғана тоқтатады және де жол ережесін бұзған уақытта тоқтата алады. Алдын ала жаңағы арызданушылармен жаңағы арыз бойынша таңертең жаңағы жиындар беретін сондай себептермен тоқтатып құжаттарын тексеруге құқылы біздің азаматтар. Енді осы көлікті тоқтатуға байланысты тағы бір жиі пікірталас тудырып жүрген мәселе жаңағы көлік инспекторы көлікті таяқшамен тоқтата ала ма жоқ па деген мәселеге келіп саяды. Осыған қатысты өзіңіз бір нақты жауабын айтсаңыз. Рахмет. Енді жолда таяқшаны пайдалану бойынша ешқандай шектеу жоқ қазір. Шектеулі болғаны жоқ. Қолданыста Қазақстан Республикасының әкімшілік кодексіне сәйкес так нысанды киім киген біздің жол полиция қызметкері ғой, қолын таяғы бар, жаңағы көлік құралын тоқтатуға талабы қол сермеу ретінде жаңағы таяқшаны пайдаланады. Мысалы қолмен тоқтатқаннан таяқшамен тоқтатқан дұрыс. Бұл енді жол жүргізуші жаңағы жол қазасына жаңағы жолаушы дейміз, жүргізуші болсын, бұларға нақты жаңағы қызмет полиция қызметкерінің көрсеткеніне тез түсінуге болады. Мысалы қолмен көрсеткенмен жаңағы таяқпен, бұл енді қараңғы уақытта жанып көзге бірінші түседі. Одан кейін жаңағы қиылыста жаңағы автокөліктің қайда қозғалуын жаңағы бағыт дейді ғой, бағыт көрсетуге, бағыт көрсеткенде ол ыңғайлы және де жүргізушіге бірден түсінікті болады, тоқтатқанын тоқтатпағанын сен қолдан. Енді жаңағы әмбебап полициясының басында айтылып кетті, патрульдеу бағытта жаңағы осы жол қозғалысын бұзушылықты анықтау деп. Бұл енді автокөлікпен келе жатқанда ол үлкен қалаларда, мекенжайларда қолданылады. Мысалы бір бағытта келе жатып автокөлік жаңағы өзінің
дыбыс бергіш құралдары мен жарқылда құралдары мен автокөлікке солға тоқтап, тоқтауыңыз сұрайын деп айтуға ыңғайленді автокөліктермен. Ал енді бұл автопатрульді кезінде, енді жаяу жүргіш, жаяу түрде қызмет атқарған кезде енді жаңағы реттеуге таяқшан қолданылады. Түсінікті Еркін Түгелбайұлы, сізге осы мына нақты қырғыз көліктеріне қатысты және осы әмбебап полицейдің кей функцияларына байланысты мынадай толыққанды мәлімет бергеніңізге алғыс айтамыз және алдағы жұмыстарыңызға тек қана жеміс тілейміз. Қадірменді телекөрермен қауым, осымен бүгінгі хабарымыз аяқталды. Эфирде келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.